құрметті әлеумет, ұлттық арнада таным мен тапқырлық сынға түсетін қызық екен бағдарламасы. Ақш тұрғындары жылына 18 гектар пицца жейді екен. Қызық екен. Ал енді біздің бүгінгі ойыншылармен таныс болыңыздар. Тұрақты топ басшымыз Бақтияр Мырза және оның көмекшісі актер Әлішер Әукенбаев. Олардың қарсыластары тұрақты топ басшымыз Мақсат Мырза және актер Ербол Төлепберген. Сонымен қош келдіңіздер. Енді ойын ережесімен танысайық. Ойынға екі топ қатысады. Әр топ екі ойыншы және жанкүйерлерден құралған. Ойын барысында 12 сұрақ қойылады. Әр дұрыс жауапқа 10,000 теңге тігіледі. Ал егер ойыншылар сұраққа жауап бере алмаса, жанкүйерлерден көмек сұрайды. Бұл мүмкіндік бір ақ рет беріледі. 13-ші сұрақ екі топқа ортақ. Кімнің жеңіске жететінін дәл осы сұрақ анықтайды. Ойын шартымен таныстық. Бүгінгі сайысты қай топ бастайды, соны анықтайық. Бақтияр Мырзаның жанкүйерлерінің саны 49. Мақсат Мырзаның жанкүйерлерінің саны 53. Жақсы. Енді тақырыптармен танысайық. Қаламгер, Мәссаған, судағы тіршілік, аладоп, кәсіп нәсіп, эврика, міне қызық, жасырын яшық, жасыл желек, ас болсын, тылсым табиғат, бәрекелді. Ал бәрекелді, қош келдің бауырым. Рахмет. Жоғары шық төрлет. Бұл қызық екен бағдарламасы, қасыған жолды берсем, ас болсын таңдайтын сияқтысың деп қой. Қазың ет жатым. Қонақсың қой таңда. Мақсат Мырза, өзіңізден кішірек көмекшілеріңізді көзіміз көріп үйреніп қалған, енді өзіңізден ірі көмекші. Жалпы қызық екенде менен үлкен ешкім болмап еді әлі. Иә, соны айтып тұрмын ғой мен. Қуанып отырмын. Бақтияр Мырза, сізде де солай ғой деймін шамасы. Иә, иә. Енді сөз кезегі маған берген екенсіз. Олай болса жаңа сіз өзіңіз айтқандай, ас болсын таңдап көрейік. Ас болсын. Ас болсын таңдап. Ас болсын. Жапонияда қандай тағамға Рождество мерекесінде сұраныс көп? Балық басы, қуырылған тауық еті, қарбыз. Мәссаған не дейді? Ас болсын. Жапонияда Рождество кезінде сұраныс көп дейді. Олар да енді Жапония суға жақын болғаннан кейін балыққа жақын деп ойлаймын. Енді оны да таңдаса болады, бірақ Жапония енді қазіргі күнде тенденцияға жақын, неше түрлі нәрселе шығарып жатыр ғой, заманауи. Иә. Төрт бұрыш қарбызды да шығарып жатыр. Неше түрлі нәрселе шығарып жатыр. Ол енді олар электроникаға жақсы. Халыққа салып қойсаң, кез келген нәрсе өседі. Қуырылған тауық еті дейді. Ол да қызық. Жоқ, мен енді шынымды айтайын, Рождество қалай тойланады білесің ба? Рождество енді қалай айтсам болады, Рождествоны мысалға Европа ар жағындағы ақш мемлекеттердің мерекесі деп есептейді. Жоқ, енді христиандардікі ғой. Иә, христиандар діни мерекелер болғандықтан енді мысалға оларда мысалы Рождество кезінде көбінесе тауық дейді ғой, дәу жаңағы бройлерлік тауық дейді ғой, сондай қойып жатады. Міне, сен жақындадың сұрақ жауапқа. Соны менің ойымша енді түпкі ішкі интуицияның айтуынша қуырылған тауық еті. Қуырылған тауық еті деп ойлайсың? Тауық еті деп отырмын. Өйткені ал қарбыз болып шықса ше. Бірақ қыста қарбыз. Қыста. Неге қыста? А, бірақ Рождество қыста ба? Қыста ғой. Біздің көріп жүрген Рождество енді біздің қазақтар тек суға түсуді ғана көрген ғой. Ей, кетті, сенің ойыңа қосылам. Болды. Қуырылған тауық еті ма? Болды, қуырылған тауық еті. Қуырылған тауық еті ғой. Еті, еті қуырылған тауық. Қуырылған тауық еті. Жігітше де? Жігітше болсын. Қабылдаймыз, дұрыс жауап керек. Әлем елдері рождестволық дастарханға түрлі экзотикалық тағамдар қояды. 70-ші жылдары KFC желісі Жапонияда қуырылған тауық етін дәстүрлі рождестволық тамақ ретінде жарнамалаған. Сол уақыттан бері Жапонияда рождестволық кеште қуырылған тауық етіне сұраныс ерекше. Дәу жігіттердің билегені күшті болды. Рахмет, құтты болсын. Жеңіс құтты болсын. Рахмет. Ренжімеңіздер, жеңіп қалдық деп. Біз жеңдіге не істейміз? Жеңіс біздікі. Не болды енді? Бала ойнасын. Иә, ойнасын енді ол. Баланың сұрағы келіп тұр ғой енді. Ал енді қош келдің, Әлішер. Оның үстіне бұл кісілер мен бірге оқығанбыз біз кезінде. Солай ма? Иә, Жүргенов академиясында. Егер мен Мақсаттың
2-3 курс төмен оқысам, бұл кісілер менен 1 курс, 2 курс төмен оқыған. Төмен оқыған. Ал, Алишер, қайсын таңдаймыз? Ойының аты қызық екен болғаннан кейін, міне қызықты таңдасақ. Міне қызық, қызық көрейікші. Я бір, қызық тамашалайық, қызықтайық. Тіс щеткасы туралы мына деректердің қайсысы рас? Аммиак тіс щеткасын ағартады. Тіс щеткасымен 5 литрлік бөтелкені көтеруге болады. Тіс щеткасына піл сүйегінің ұнтақтары қосылады. Аммиак... Қалай ойлесін енді өзің, Алишер? Аммиак тіс щеткасын ағартады. Ол жалпы тіс щеткасын ағартады деген не? Тіс щеткасы... Бұл жерде енді щеткасы туралы әңгіме болып тұр ма? Щеткасы туралы әңгіме болып тұр ма? Сол болып тұрса, онда оның өзі ақ емес па? Ақ болады ол? Көбінесе. Көбінесе ақ болады, бірақ түрлі түстілері де бар ау? Түрлі түстілері бар, бірақ көбінесе ақ болады. Сондықтан ол тіс щеткасымен 5 литрлік бөтелкені көтеруге болады дейді. Сол рас сияқты, өйткені тіс щеткасына піл сүйегінің ұнтақтары қосылады дейді. Ол бәленбай миллион тіс щеткасы бар, оның қайсы біріне пілдің сүйегін қосады? Ал? Оның үстіне піл сүйегі ол менің білуімше өте қымбат. Шашылып жатқан піл сүйегі жоқ дейсіз бе? Шашылып жатқан піл сүйегі жоқ. Оны қайдағы бір тіс щеткасына қосады дегенге мен сенбеймін. Бірақ деректер мүмкін бір ең алғаш шыққан кездерінде қосты ма екен? Аммиак? Егер бұл тіс щеткасымен 5 литрлік бөтелкені көтеру болса, онда дәуір шыға ма онда? Кім білсін? Тіс щеткасы 5 литрлік бөтелкені. Екінші жауапты көреміз. Соны көрейік. Тіс щеткасымен 5 литрлік бөтелкені көтеруге болады. Жақсы, қабылдаймыз ал дұрыс жауабын білу үшін. Дәуір Мырза жақамыз. Дәуір! Дәуір Мырза, біз сізді сен білесің бе, жасырын ұяшық, тәжірибеден көріп үйреніп қалғанбыз ғой. Әрине. Бақтияр Мырза таңғалып отыр енді осы ұяшықтан шыққанына. Ал таңдау осы еді. Енді міне қызық деп тақырыптың өзі айтып тұр. Сондықтан да бұл жерде шынымен де қазір қызық болайын деп тұр. Өйткені тіс щеткасының басындағы біздің тісімізді жуатын тырнақтары жаңағы синтетикалық жабдықтардан жасалған, тығыз орналасқан. Ал енді бұл бір қызығы, екі тіс щеткасын бір-біріне жабыстырып көтерсек, кәдімгідей ауыр салмақты да көтеруге болады. Мысалға, мынандай 5 литрлік суды да көтеруге болады. Көрдіңіздер ғой? Иә. Мінекей. Ай, тамаша. Көріп көрісіп пе? Мына түрімен 5 литр емес, 10 литр көтеруге болады. Біраз салмақты көтереді, өйткені тығыз орналасқан ғой бір-біріне, жабысып болады аналар. Бәрекелді. Ай, тамаша. Тау басына шығу үшін тек тіс щеткасымен де... Альпинистерге ма? Иә. Мінекей. Осындай қызықты ұяшық және қызықты жауап. Керемет. Рахмет сіздерге. Онда он. Жақсы бастама. Тамаша. Өте жақсы басталды. Ары қарай таңдайық. Енді жаңа Мақсат аға қонақ кәдесі деп маған бірінші нені бердіңіз. Енді екіншісін сіз таңдап көріңіз. Таңдап көрейін ба? Иә. Енді бәрі де қызық болып тұр маған. Дегенмен де жалпы осы ойын басталғалы аладоп, әлем картасы деген тақырыптардың барлығын Бақтияр таңдайтын. Менің қасымда өзіңдей талантты, жан-жақты бауырым отырғанын пайдаланып, аладоп осы жолы мен таңдағым. Аладоп. Жауап бере алмай қаласыңдар ғой, бостан босқа. Алып көрейік. Совет футболшысы Лев Яшин. Алтын допты қатарынан екі рет алған совет футболшысы. Алтын доп жүлдесін жеңіп алған жалғыз қақпашы. Совет одағынан шыққан жалғыз алтын доп иесі. 2 жыл бұрын Сергей Безруков киноға түскен. Кезінде соғыс кезінде 45-ші жылдары Германия мен біздің совет өкіметі ойнаған. Сол жерде осы Лев Ященко деген фамилиясы маған... Яшин. Яшин.
соның фамилиясы маған не болып тұр да, андай құлағыма таныс болып тұр да. Соғыс пен футбол. Совет одағының шыққан жалғыз алтын доп иесі, немесе алтын доп жүлдесіне жеңіп алған жалғыз қақпашы. Жалпы 1965-ке дейін ба, 1975-ші жылға дейін ба, алтын допты тек қана Европаның командалары ала алады. 95. 95-ші жылға дейін, иә. Қатарынан екі рет алған Совет футболшысы емес. Соғыстың не қатысы бар? Алтын доп жүлдесін жеңіп алған жалғыз қақпашы. Жоқ, соғыс кезінден кейін, негізі Совет өкіметінде кезіндегі, мысалы, Зенит, қазіргі Спартак футбол командалары бар ғой. Сол кезде олар қатты қарқынды түрде дамыған. Енді соғыс кезінде ма? Жоқ, содан кейін, соғыс кезінде, соғыстан кейін. Сонымен сенің ойың қайсысына тоқталды? Менің ойым екінші сұраққа, алтын доп жүлдесін жеңіп алған жалғыз қақпашы. Жалпы алтын допты көбінесе біз білетін Месси, Роналдо алады. Месси, Роналдо алып жүргендер ғой. Ал топ басшы не дейсіз? Екі сияқты сенің ойыңа қосылғым келіп тұр. Бірақ қосылайын. Егер дұрыс емес болып қалып жатса, иә. Қырға жүманесе болды. Екінші сұраққа. Дұрыс болса ше? Дұрыс болса, сен жазасың. Мен жасап беремін. Дұрыс жауабым керек. Лев Яшин футбол тарихында алтын допты иеленген жалғыз қақпашы. Заманында футбол королі Пеленің өзі Лев Яшинге гол соқсам бүкіл арманымның орындалғаны депті. Тіпті сол бір кезең футболшылары арасында Яшинге гол соққан футболшы еш уайымсыз зейнеткерлікке шыға берсе болады деген әзілде тараған екен. Осыдан ақ Совет одағынан шыққан бұл қақпашының қарымы қандай болғанын байқауға болады. Лев Яшиннен кейін алтын допқа тек үміткер қақпашылар болды. Лев Яшин бар жоққан соңғы безір күп ойнаған деген. Лев Яшинді Пеленің өзі мойындаған. Шіркін осыған Лев Яшинге гол соқса менің арманымның орындалған деп айтқан. Бір заманда ойнаған ғой, әрине. Бірақ жалғыз алтын доп иегері. Әдетте алтын допты не шабуылшы алады, не қорғаушы алады. Бұл қақпашы. Қақпашы алады. Тамаша, тамаша. Жақсы, жалғастырайық. Банағы, жасырын ұя шығып таңдасақ. Иә, өйткені дәуір жоқ қой, шығып кетті ғой. Таңдайық. Дәуір жоқ. Қазақстан азаматы Александр Зырянов. «Холодное сердце» мультфильміндегі Пиноккио дауысының орысша дубляжын жасаған, «Битва за Севастополь» фильміндегі саундтректің авторы, «Эверест» фильмінің постерін түсірген. Егер ол дубляжға қатысы болса, яғни «Холодное сердце» фильмінің дубляждаған болса, онда ол, яғни, актер. Дұрыс па? Ал мен Қазақстан азаматы Александр Зырянов деген... Актер дейсімедің дейсім? Дейсімед, не. Ал үшінші «Эверест» фильмінің постерін түсірген дейді. Жалпы осы «Қызғекен» бағдарламасының арқасында «Эверест» фильмінің бір кейіпкері қазақстандық болғанын білдік. Альпинист, иә. Фильмге сол туралы түсірген екен. «Битва за Севастополь» фильміндегі саундтректің авторы. Осы маған ұнап тұр. Осы ма? Иә. Бірақ «Битва за Севастополь» мәсәр. Ресейлік көргенсіз ба? Көрдім. Мен де көрдім. Әлшер көрген. Саундтрекін. Жо, мен көрмедім. Фильмдегі саундтрекін. Виктор Цойдың әні шырқалады сол жерде. «Кукушка» атты. Енді мұна жағынан алып қырайыға, бұл қайсын қай жақ түсірді? «Битва за Севастополь» ол көршілес ресейдікі, иә? Сондықтан да бізге жақын болғандықтан осы болып қалуы мүмкін. Екінші нұсқа, иә? Иә. «Битва за Севастополь» фильміндегі саундтрекі. Сен өзің қалай ойлайсың? Александр Зырянов. Көрермен білетін шығар. Жо-жо, өзіміз білеміз. Кішкене бір уақыт керек болып тұр да. Көрермендерге бір қиындау сұраққа бермесек. Иә. Сонымен? Сон екіген Бақтер мырзаға қосылайын. Екі? Иә. Екі деп ойнаймыз. Екі қабылдаймыз. Дұрыс жауап керек.
Эверест фильмінің постеріндегі суретті қазақстандық танымал альпинист Александр Зырянов түсірген. Александр Зырянов бұл көріністі алғаш көргенде қатты таң қалғанын айтады. Ол суретті 2010 жылы Хан Тәңірі шыңында түсірген, сосын оны халықаралық фотобанкке жүктеген. Сурет авторы фото үшін 63 доллар алған екен. Мінекей қателесіп кеттіңіздер, жақсы келе жатырмызда. Ештеңе жоқ. Ойынның аты ойын. Ойын енді басталып жатыр ғой. Ал кеттік таңдаймыз. Ал кеттік. Ал бауырым, бірлесіп таңдайық қанды. Иә, бірге бірлесіп таңдайық. Қалай ойлайсыз, қайсысын таңдаймыз? Қаламгер дейді мәссе. Жоқ, мәссеған Эврика кәсіпті ашып жатыр жылы. Мәссеған қызық сияқты. Көрейік. Мәссеған. Көрейік, мәссеған. Мәссеған. Жақсы. Прокатта әр секунды 98632 долларға бағаланған ең қымбат мультфильм Шрек. Құбыжықтар корпорациясы. Рапунцель, шиелініске толы хикая. Ал керек болса. Мәссеғаныз. Иә. Шөнді жалпы көрдіңіздер ма? Көрді, көрді. Шөнді. Шөнді көрмедім. Шөнді көрді. Мен жалпы мультфильмді аз көрім, Шректі көрдім. Негізі ең атақтысы, ең көп жинаған Шрек емес пе? Шрек, бірақ көп жаңалықтардан, нелерден естідім. Бірақ Шрек ол 4-5 үзіндісі барды. Жаңа Шректің басында өзінің оқиғасы, үйленуі бар, анауысы бар, мынауысы бар, кейін ана таққа отырғаны бар. Бірақ менің ойымша құбыжықтар корпорациясы дейді. Жаңа Мелвин, бір көзінің аты Мелвин болды, үлкеннің аты кім еді? Бұтықпалым. Сол бір деректерден қазіргі ақпарат Инстаграм жүйесінде естігенім бар. Енді қара, мен бір достарымнан естідім да, Рапунцельге бардық деген, мен өзім барған жоқ. Барып көр деді, өйткені тек бала шаға емес, үлкендердің өзі зал лық толы деді кинотеатрда. Рапунцель емес пе? Рапунцель. Сіздің ішкі ойыңыз не деп тұр? Менің ойымша Рапунцель сияқты. Сияқты ма? Бірақ Шрек Оскар алған мультфильм. Оскар алған. Бұл Оскар алған күнде де ол жағы бюджет жағынан жинау екі талай. Екі талай дейсің ба? Бізде көрерменнің көмегі бар. Көрерменнің көмегі дейді. Әзірше өзіміз ойлана тұрайық. Өзіміз ойлана. Мысалға сөзіңіз аузыңызды, Титаник киносы осы күнге дейін бюджет жағынан ең көп қаржы жинаған кинолардың бірі болды. Одан кейін Аватар шықты. Осы жақында 2017-де орыстардың киносы шықты, баскетболистер туралы. Прыгай выше деген. Жоқ, движение вверх деген. Есімде қаған бар да? Сол аватардың несін жеңіп кетті? Бюджет жағынан. Сол енді соған қарап отырсаңызда үш кинода, осы үш мультфильм сияқты атағы даңқ жерді жарып тұрған кинолардың бірі болған. Бірақ Құбыжықтар корпорациясы миымнан шықпай жатыр да? Сол деген ой болды. Мен ал мақсат шешімді сіз алмайсыз. Меніңше Рапунцель сияқты. Рапунцель? Сонымен? Тоқта, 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 тоқта. Сен Құбыжықтар деп тұрсың. Құбыжықтар деп тұрсың. Сен бар ғой, осының алдында, қаз бізден мына жерде 20 мың теңге бар. Егер сен арқаңда келді, мойында көріп па? Долларға бағаланған ең қымбат мультфильм. Сенуге болады. Сонымен? Мультфильм, мультфильм. Топ басшы. Нартәуекел, көреміз ба? Әлде қызық екен ойнаңыздар. Құмаса? Қызық екен ойнаңыздар. Көрейік. Екінішке ма? Кеттік. Екініш. Қызық екен. Қызық екен. Қызық екен. Яғни Рапунцель ба? Рапунцель ба? Рапунцель. Қабылдаймыз. Қабылдаймыз. Дұрыс жауабын көрейік. Эх, мақсат, мақсат. 2010 жылы Walt Disney компаниясы Рапунцель шиелініске толы хикая атты мультфильмді жарыққа шығарды. Бұл анимация тарихындағы ең қымбат туынды атанды. Мультфильмнің бюджеті 260 миллион ақш доллары болған. Шашы ұзын қыз туралы мультфильмнің әр секунды прокатта 98632 доллар тапты. Қандай керемет. Мәселе тартысты ғой, тартысты. Тартысты ғой, мәселе. Енді бұл жеңіл сұрақтардың қатарына жатпайын шын мәнінде. Иә, қиын сұрақ. Жалғастырамыз. Қайсысы, Алишер? Бақтияр, өзің таңдай бересің ғой деймін. Жоқ, ештеңесі жоқ. Сен не ғой? Таңдай бер. Мен саған сенемін. Бәрекелдіні таңдайық. Бәрекелді. 1994 жылы
ағылшын азаматы Доминик О'Брайен қандай әрекетімен елді таң қалдырды? Бір сағатта 25 литр газдалған сусын ішті. 15 минутта 152 қытай сөзін жаттап алды. 30 минутта 3 кітап оқыды. 30 минутта 3 кітап. 30 минутта 3 кітап. Бір кітапты 10 минутта. Жалпы кітап оқудың әртүрлі әдістері бар екен естіп едім. Иә. Біреулер дейді. Білмеймін, шын ба, өтірік па, жанасына жанаса ма, көлденеңнен оқимын дейді. Басынан бастап, бой, яғни орта кейбір сөздерді тастап кетіп, оқи беремін дейді, бірақ сонымен түсініп аламын дейді. Солай оқса, 30 минутта 3 кітапты оқып тастаған шығар. Бірақ ең таңғаларлығы, не болып тұр бұның ішінде, айтшы маған. 30 минутта 3 кітап. Таңғалатындай. Бірақ расымен де, үшеуі де таңғалады. Таңғаларлықтай. Бірақ бірінші нұсқаға бір қатты бір таңғалатын. 15 минутта дейді, 152 қытай сөзін жаттады дейді. Қытай тілін дүниеде ең қиын тілдердің бірі. Жаттауда қиын ғой қытай тілін. Сондықтан да 30 минутта 3 кітап оқыған шығар. Сонысымен 1994 жылы таңғалдырған шығар елді. Топ басшы. Қалай ойлайсыз? 30 минут 3 кітап па? Иә. Тәуекел. 3. 3. 3 па? 30 минутта 3 кітап оқиды. Қабылдаймыз. Енді адам сұрады. Алды. Айтып болғаннан кейін. Дұрыс жауап керек. Ай, суға болсын. Ағылшын азаматы Доминик О'Брайенға әлем елдеріндегі ойынханаларға баруға тыйым салынған, себебі Доминиктің есте сақтау қабілеті өте жақсы дамыған. Жаңа тілді үйрену үшін оған бар болғаны 2-3 күн жеткілікті. Доминик бір сағатта 300-ге жуық сөзді жаттап алады. 1994 жылы ол 15 минутта 152 қытай сөзін жаттап көпшілікті таң қалдырған еді. Сонымен жалғастырамыз. Сіздер екі қателікке ұрындыңыздар. Сіздерде қателік жоқ. Тым қызғын, жене берем, жене берем. Ал қалай? Солай болып қалды енді, білмеймін. Не істейміз енді? Не енді? Кәсіп нәсіп па енді? Кәсіп нәсіп. Кәсіп нәсіп. Шпрехталмейстер. Шпрехталмейстер. Аяқ киім тазалайды, иіс судың сапасын тексереді, циркте әр нөмірді жариялайды. Шпрехталмейстер. Мынау бір неміс сөз сияқты. Неміске жақын. Шпрехшталмейстер. Швайнштайнгер сияқты ма? Мен мысалға эйстердің бір сөз білемін, мамандық. Балетмейстер. Балетмейстер. Мейстер. Балетмейстер. Яғни өнерге жақын сияқты, сол үшін де циркте әр нөмірді хабарлайтын адам. Біздің жауабымыз үш десең, ә? Қалжың. Бірақ бұлда неге ана миллион из трущоб дейді ғой. Сол жерде осы сөздердің бір нелерін құлағым шалынғаны бар. Ол жерде ол бала үнке жаңа нелер жаман үйлердің жаңағы нелердің ішіне шығып аяқ киім тазалап жүріп не қылады? Маған осы да кішкене не қылып тұр да. Ол Үндістанға не қатысы бар ол шпрехшталмейстердің? Жоқ, жалпы сен мейстер деген сөзге келші. Мейстер, яғни істейтін адам. Мейстер деген. Мейстер, біз ана бірде шик қой бізде. Хормейстер. Хормейстер. Концертмейстер. Концертмейстер. Иә, сондай. Балетмейстер. Көбінесе өнерге қатысты айтылады. Болды, онда сіз тыңдадық. Сіздің айтқаныңызды не қылайық онда? Көрерменнен сұрамаймыз ба? Әлде сұралда сұрақтар көп қой. Сұрақ көп дейсің ба? Көрермен үндемей отыр ғой. Көрермен үндемейді. Енді жарайды енді. Жарайды. Үш. Үш. Қар тәуекел. Қар тәуекел. Дұрыс жауабың керек. Дұрыс, дұрыс. Цирк өнерінде түрлі мамандықтарды кездестіруге болады. Мәселен, циркте әр номерді жариялайтын маман бар. Оларды шпрехшталмейстер дейді. Мамандықтың атауы сөйлеу, атқора, қожайын деген үш неміс сөзінен тұрады. Совет циркінде үлкен жауапкершілікті талап ететін бұл мамандық иесін манеж инспекторы деп атаған. Керемет, керемет. Жаман емес, жаман емес. Вай. Жақсы. Спрехен. Кеттік, әрі қарай жалғастырайық. Қаламгер судағы тіршілік, эврика, жасыл желек, тылсым табиғат. Қайсын таңдаймыз? Таңдай ғой. Кез келген. Қаламгерді таңдай ғой. Қаламгер. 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 Қазақ
публицистердің ішінде ғарыш тақырыбында алғаш қалам тербеген кім? Жүсіпбек Қорғасбек, Нұртөре Жүсіп, Әділбек Қаба. Қайсысы? Біздің қазіргі заманауи жазушыларымыз, өздеріңіз жақсы білесіздер. Қатты қартайып тұрғанда жоқ бұл кісілер. 50 мен 60-тың ол жақ жағында. Қалам тербеген кім? Иә. Жүсіпбек Қорғасбек, Нұртөре Жүсіп, Әділбек Қаба. Сонымен? Шыны керек, мына есімдердің біреуі де маған таныс емес. Саған таныс. Біраз басылымдарды басқарып отырған азаматтар ғой бұлар. Біраз басылымдарды дейсіз ба? Біраз басылымдарды. Нұртөре Жүсіп, Әділбек Қаба, Жүсіпбек Қорғасбек. Әділбек Қаба. Көрермендерден сұрақ көреміз ба? Сұрайық көрермендерден. Сонымен көрермендер, өздеріңізге жүгінеміз. Сонымен жауап жоқ сияқты, өздеріңіз енді қатты қиналмай біреуін таңдаңыздар. Кім білсін? Нұртөре Жүсіп. Нұртөре Жүсіп. Қабылдаймыз. Дұрыс жауабын көрейік. Жүсіпбек Қорғасбек 1989 жылы Тоқтар Әубәкіровке арнап «Батыр қазақ» очеркін жазды. Ғарышқа ұшпай тұрғанында Тоқтар Әубәкіровті алғаш елге танытқан мақала осы болды. Бірақ сол кездің өзінде ол Совет одағының батыры, алтын жұлдыз медалін Ленин орденін алған бірінші класты сынақшы ұшқыш еді. Осылайша Жүсіпбек Қорғасбек ғарыш тақырыбында алғаш қалам тербеген журналист атанды. Мінекей очерк жазған ғой. Жақсы, жақсы. Ал, Мақсат Мырза, таңдаймыз. Таңдаймыз. Таңдайық, ә? Қалайсыз, бауырым, көңілге жақсы ма? Евриканы көрсек, ә? Евриканы көреміз, ә? Еврика! Қазір күнде, неше түрлі нәрселер. Калифорния университетінің ғалымдары не ойлап тапты? 3 секундта көздің түсін өзгертетін лазер, адам ағзасында жүзетін робот балық, адамды 15 жылға жасартатын сусын. Ал. Сразу үшінші сұраққа келсек, үшінші сұрақ келді. Адамды 15 жылға жасарту деген ол мүмкін дүние емес сияқты. Естуіміз керек етпейсіз. Үш секундта көздің түсін өзгертетін лазер. Лазер ол мүмкін. Өйткені менің туған анамның мамандығы көз лензі аппараттарын жасайды да ол кісі. Енді 3 секундта көздің түсін өзгерту лазер деген қазір күнден қарқынды дамып отыр ғой. Көз жағынан қазір неше түрлі операциялар жасап көздің нәрселерін өзгертіп отыр. Ал робот балықшы? Енді робот балық деген мен доланы мифологиялық киноларда болмаса қазір күнде неше түрлі нәрселерді ағзаларға жіберіп адамдар фантастикалық нәрселер. Ал бірақ қазір қара, қазір жаман аурулар қаптап кетті ғой. Иә. Соны мысалға ол кейде қозып тұрады, кейде қозбай тұрады. Анализ тапсырған кезде ол ауруды айтып тұр. Сол анализ тапсырған кезде белгісіз болуы мүмкін. Соны нақты белгілеу үшін роботты ішке жібереді де үйге жібере салады. Қозған кезінде қай жерде бар, сол жерге жүз барады да, мына жерде бар деп айта салады деген ертегі бұл өтірік. Ертегі. Көрерменнен сұрайық. Сұраймыз деп ойлап отырсың ба? Сұрайық. Көрермен көмектесе алады дегеніне сенімдісің ба? Көрейік. Жоқ, біз әлі де анда мүмкіндік бар, сол кезде пайдаланамыз. Сөйтейік, онда көрейік соны. Әлде қазір пайдаланамыз ба? Қазір. Ей, жаныма жин, аман бол, аман бол, аман бол. Ал, сонда? Көрерменнен көмек сұрайық. Сұрайық. Жібергім келмей тұр бірақ. Ал, ал, кім ал, кім айтады? Жоқ ау шамасы. Неге жоқ? Қалай жоқ сендерді? Кім бар? Ей! Жандарым ау. Мәне бәсе бар ғой, үйсіп адам сияқты сұрау керек қой. Сіздер сияқты қорқытып сұрау қызық екен өзі. Қайсы таңдайды? Жоқ ол. Бауырымыз, жауап берсін, жарайды. Саламатсыздар ма? Менің атым Қанат Болат, Сәтбай университетінің студентімін. Бұл сұрақтың жауабы адамның ағзасында робот балық жіберу мүмкін. Себебі қазір дамыған заман ғой, мен медицина. Сол қызық жауап негізі осы сұраққа. Гарри Поттерға ұқсаған ақылды жігіт сияқтысыз былай қарағанда. Ал не дейсіз? Ақыл жастан, қанат астан дейді. Бір сияқты. Мен де сол
Сенің бірінші ойың сол бір болды. Күштеп тұр сол. Мен енді роботты елестете алмай тұрмын, қалай жүзеді ол? Жоқ, біліп отырмын ғой, лазер дейді. Ал, сонымен Жангердің жауабын аласыздар ма, жоқ па? Не болды мынау? Екі сағат өтті ғой. Бір. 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 Ай, бәрекелді. Қабылдаймыз. Дұрыс жауабын көрейік. Калифорния университетінің ғалымдары жүз алатын микроробот жасап шықты. Роботтың ұзындығы 120 микрон, ал қалыңдығы 30 микрон. Балықтағы нано бөлшектер сутегі пероксидіне түскенде қозғалады. Ғалымдардың айтуынша, робот балық адам ағзасын токсиндерден тазартады. Жақсы, бақтерімізді. Қуанып қалдыңыз ба? Жоқ. Қуанып отқан жоқпын. Несіне қуанып отырып жатырмын ғой. Отырып жатырмын. Мен саған сеніп отырсам, Алишер, сен қайдағы бір ұяшықтарды таңдадың ау. Таңдаш. Қарашы қазір, мен таңдаймын, оп оңай сұрақ шығады қазір. Қара. Ал таңда. Тылсым табиғат. Тылсым табиғат. Сізден табиғатқа, географияға жақынсыз ғой. Оны бірақ сеніміз Рахманаға таңдады. Көрейік. Шығыс Қазақстан облысындағы табиғат кереметі. Шығыс Қазақстан. Иә. Түнгі сағат 12-де жарқырап жанатын көл. Күндіз қоңыр, түнде жасыл түске бойлатын орман. О. 4 айда 1 сантиметрге өсетін тау. Түнде жасыл түске бойлатын орман. Бәке, бұл жерде Шығыс Қазақстан өте табиғатты бай, керемет жер ғой. Орман. Иә. Бағанағы. Алтай жақын, Катонқарағай. Сондықтан да бұл жерді кішкене орманға байланысты емес па? Күндіз қоңыр, түнде жасыл түске боялады деп орман. Сонда неге ол? Сонда жапырақтарының сондай бір өзінің қасиеті бар ма, иә? 4 айда 1 сантиметр өсетін тау. Оны кім барып күн 4 ай сайын барып метрмен? Иә. Оның үшінде 1 сантиметр, ол 4 айда 1. Бәрі актер дейсі ма? Ғалымдар не үшін, географтар не үшін, геологтар не үшін? Сонымен? Күндіз қоңыр, түнде жасыл түске боялады. Сол орман болған. Сен қалай ол, қарашы, күндіз қалай қоңыр болып тұрады, егер ол жасыл не болса, орман болса ол? Енді ол жерде... Енді тылсым табиғат емес па, яшық? Иә. 4 айда 10-ды алып тастаймыз, күндіз 10-ды алып тастаймыз. Түнгі сағат 12-де жарқырап жанатын көл бар. Көл, иә? Қабылдаймыз. Өйткені облысындағы табиғат керемет. Сол бір тылсым табиғат шығар сол көл. Шығыс Қазақстан облысында түн ортасында жарқырап жанатын көл табылды. Су айдында Балқаш пен Аягөздің арасында жатыр. Ерекше құбылыс жылдың бір ғана мезгілі шілде айының ортасында сағат 12-лерде байқалады. Су жағасында тұратын адамдардың айтуынша, көлде жарқырауық шаяндар бар. Ал бұл жәндіктер тынық мұхитын мекендейді екен. Шаяндар жарқырайды екен соның әсерінен. Ал екеуінің қайсысы? Жасыл жерде суда тұршы. Суда тұршы, суға қалай балықтардың бәрін танисың ба? Мықты білемін деп айтпа мен бірақ. Судағы тіршілік. Ал кет. Судағы тіршілік. Киттер туралы бір сұрақтар келді. Кит күніне 1500 тонна су жұтады. 2000 ұсақ балық жейді. 12 сағат ұйықтайды. Хе-хей! 2000 ұсақ балық жұтуы мүмкін ей? Мүмкін. Өйткен кит балық жемей ма? Балық жейді. 12 сағат ұйықтауы мүмкін дейді. Ол да мүмкін. Бірақ енді 1,5 тонна су жұтады деген ол енді. Күнде судың астында жүр ғой. Жұтады, шаш жібереді, жұтады, шаш жібереді. Әй, 1 тонна емес, 1,5 тонна ойлашы. 1,5 тонна. Сол суды аузын ашса балық жегенде де су кіре береді ғой. Жұтады, шаш жібереді. Шет, жұтады. 12 сағат ұйықтайды ау. Мен де соны ойлаймын. Ұйықтайды сияқты ма саған да? Ұйықтайды сияқты. Ұйықтатамыз. Жоқ, андай, мысалы мен өз басыма келетін болсам, үлкенмін да, көп жүргім келмейді. Баяу жүріп, бірде келесі ұйықтап қала бір сондай жақымын да. Енді кейтті дәу ғой, мысалы келтіріп атқаным ғой. Ұйқыға жақсы шығар деп отқаным ғой. Судағы тіршілік. Судағы тіршілік. Сонымен жауап. 12 сағат ұйықтайды ау. Ұйықтайды деп ойлайсың ба? Ұйықтайды деп ойлаймын. Ұйықтайды таңдаймыз ба? Таңдайық соны. Таңдаймыз ба? Таңдайық.
Біз әлі таңдай алмай отырмыз ғой, не істейміз? Таңдаймыз! 12 сағатты көрейік, Максимбайға. Мейлі, 12 сағат ұйықтайды. 12 сағат ұйықтайды. Не белбеу бейдің деп тұр ғой. Дұрыс жауабын көрейік. Кит әлемдегі ең ірі сүт қоректі ол теңіз суын ішпейді. Ағзасындағы майдың есебінен кит 8 ай бойы қоректенбейді екен. Алайда жаз бойы тәулігіне 2 тоннаға дейін азық жейді. Ең қызығы кит күніне 1,5 тонна су жұтады. Ал басында әдемі бастадыңыздар. Алғашқы ой алдамайды. Ал сонымен жасыл жілек ұяшығын ашайық. Ұйықтадыңдар ғой. Кит сияқты ұйықтадыңдар ғой. Енді не болды енді? Халық арасында денсаулық ағашы аталып кеткен ағаш. Арша, тораңғы, самырсын. Тораңғы, самырсын. Бұны енді білетін шығарсыздар? Арша деп ойлаймын. Өйткені аршаны қайнатып, суын беріп жатады. Естуім. Менің мүлде естуім жоқ екен. Аршаны қайнатып ішімет. Аршаның бұтақтарын ыстық суға қайнатып. Тамырынан. Тамырын деді. Ыстық суға қайнатады да. Соның суын денсаулыққа пайдалы деп соны ішкізеді ау деймін. Менің ойымша. Ал сонымен? Не істейміз аға? Біздің көрермендеріміз де жоқ. Менде жауап жоқ. Әлішерде жауап бар екен. Ал, онда қалды. Арша деп қалды. Арша, дұрыс жауап көрек. Осы жауап дұрыс шығар енді. Дұрыс шығар енді. Ғалымдардың мәліметіне сүйенсек, арша жылына орта есеппен 1 тоннадан аса шаңды жұтып айналасына 1,5 мың литр оттегі бөліп шығарады екен. Арша орманының 1 гектары жылына 18 миллион шаршы метр ауаны түк көміртегі газынан тазартады. Арша – фармацевт ағаш, сондықтан қазақ халқы аршаны денсаулық ағашы деп атаған. Өте қасиетті ағаш, адраспымен қоса аршамен даластай. Жерлерде мысалы. Өте киелі қасиетті ағаш. Жақсы, сонымен ойын нәтижесінде 30 мыңда 40 мың алда сіздің топ, бірақ дегенменде бәрін анықтайтын 13-ші сұрақ. 13-ші сұрақтың тақырыбы халықаралық ұйым. Бастайық. Сонымен бастайық. Енді сұрақ. НАТО, яғни саяси әскери одақ, штаб пәтері қай қалада орналасқан? Вена, Таллин, Брюссель. 20 секунд уақыттарыңыз бар, тыныштық. НАТО. Қай қалада орналасқан? Тыныштық. Көрем? Оларға да тұрылсын. Брюссельді ойлайсың ба? Деп ойлаймын. Өйткені Вена бежі. Уақыт өтті. Нұсқа, қанеке, таңдаймыз. Ал енді кім қанша бәстікті, соны көрейікші. Екі топта 30 мың теңгеден тіккен екен. Енді нұсқаларыңызды көрейік. Екі топта Брюссельді таңдаған екен. Неге? Өйткені Брюссельде сияқты, интуиция солай етті. Өйткені Венада болу мүмкін емес ау деп қалғыладық. Таллинде де Брюссельде қалдыңыз. Менің естуім бар сияқты еді Брюссельде дегенді. Сондықтан... Түсінікті. Ал енді дұрыс жауабын көрейік. Екі топта дұрыс жауап берді, бірақ енді біз санға бағынамыз, санның аты сан. Ой нәтижесінде 70 мың теңгені 25 адамға бөлгенде 1272 теңгеден бұйырады. Бағдарламамыз аяқталды, қызық сәттеріңіз көп болсын.